Сәлеметсіздер мен құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы академиялық оқу әрекеті. Бүгінгі сабағымыздың жоспары академиялық оқу әрекеті, академиялық материалдар. Сабағымыздың мақсаты академиялық бағытта оқу әрекетін жүзеге асыру сатыларын сипаттау, мәтін түрлерін жіктеу, академиялық материалдарды талдау. Академиялық оқу әрекетінде кез келген оқылымның өз стилі болады. Барлық әріп танитын адам күнделікті қажетіне байланысты түрлі материалдарды оқуына тура келеді. Және олардың өзіне тән қалыптастырып алған оқу стилі бар. Қарапайым оқылым стиліне әрбір сөзіне көңіл бөліп, оны басынан аяғына дейін түсінуге тырысып, оқитын көркем шығарманы оқу стиліне жатқызамыз. Мысалы, Аңыз адамы журналы түсетін болса, ол журналдың бетін парақтап, өзін қызықтырған мақаланы ғана оқып шығуы мүмкін. Ал оның қолына қазіргі соңғы модельдегі телефонды беретін болса, онда ол тек онда жазылған анықтамалық болса, өзіне керекті адамның есімін ғана іздеуі мүмкін. Мектеп пен жоғары оқу орындарында оқылым мен мектептегі оқылымның айырмашылығы былай салыстыруға болады. Мысалы, академиялық оқылым әрекетінде мектептегі оқылым, оқытылатын мәліметтер мұғалім тарапынан беріліп қадағаланады. Ал университет қабырғасында оқылым оқитын материалдарды студенттердің өзі таңдайды. Мектептегі оқылымда барлық оқушылар бірдей материалдар оқиды. Ал университет қабырғасында оқылым студенттің оқитын материалдарын таңдаған тақырыптарына байланысты болады. Мектептегі оқылымда оқушы мәтінінің негізгі мазмұнын түсініп, одан түсінгенін мазмұндап беруі тиіс. Ал университет қабырғасында оқылым студент мәтіндегі ақпаратты түсініп, ақпараттың қаншалықты маңыздылығына айқындауы керек. Сонымен қатар өзге де пікірлермен салыстырып, байланыстырулары қажет. Академиялық бағытта оқылым әрекетін жүзеге асыру мына қарапайым сатылардан тұрады. Бірінші, жазба жұмысының тақырыбын толық түсіну, материалдардың тақырыпқа дұрыс сәйкес келетінін анықтау, материалдарды оқып түсіну, мәтіндегі автордың айтпа ойын түсіну, осы тақырыпқа қатысты өзге авторлардың ойларын білу, жазба жұмысында автордың пікірін қалай қолданатыны жайында ойлану, оқыған мәтіннен түсінгенді қолдану және жазба жұмыстың тақырыбына жауап беру үшін өз пікірін білдіру. Оқырманды жазба жұмысында оқыған материалдардан жасалынған мәліметтерді дәлел ретінде қолдана отырып, зерттеу сұрағын жауабына сендіру. Академиялық бағыттағы мәтінді тиімді оқу үшін мәтіннің мақсатын, жазылу стратегиясын және мазмұнын өзара тығыз байланыста қарастыру қажет. Мәтіннің түрлері мынадайға бөлінеді: оқулық, газет мақаласы, журнал мақаласы, баяндама, онлайн құжаттар, кесте, сурет, сызбалар. Уақытты үнемдеу мен тиімділікті арттыру мақсатында кез келген студент өзінің оқылым стратегиясын қалыптастыруы шарт. Оқылым стратегиясын арттыратын амалдарға мыналар жатады: оқу жылдамдығы, негізгі сөздер мен тіркестерге шолу жасау, параграфтарға шолу жасау. Оқылымның түрлері, әдістері: зерттеу. Зерттеу мәтінді оқымас бұрын тақырыбын, тақырыпшаларын, мәтіндегі сурет, сызба, кесте астындағы сөздерді, мәтіннің кіріспесі мен қорытындысын және оның түйіндемесін мұқият оқып, зерттеп алу қажет. Сұрақ қою. Сұрақ қою тақырыпты сауалға айналдыруға тырысу керек. Егер оқулық болса, бөлім соңындағы сұрақтарды оқыған дұрыс. Мен бұл тақырып туралы осы кезге дейін не білемін? Және бұл тақырып туралы дәрісте не айтылды деген сұрақтар
үнемі өз-өзінен сұрап отыру керек. Оқу. Оқу бұл оқылым әрекетін бастаған кезде асты сызылған, қарамен жазылған, немесе курсивпен жазылған сөздерге аса мән беру керек. Себебі автор негізгі ойлары мен курсивпен жазылған сөздерге мән береді. Автор негізгі ойлары мен қажетті ақпараттарды ерекшелеп беруге тырысады. Дұрыстап оқу. Дұрыстап оқу бұл әрбір бөлімнен соң дауыстап, қазір ғана оқығаныңызды өз-өзіңізден дауыстап сұрау керек. Әрбір бөлімге қорытынды жазуға тырысу қажет. Қайталау. Қайталау бұл оқығанды қайталау үшін мынандай амалдарды орындау қажет. Оқылым әрекетін тиімді жүзеге асыру үшін мына кеңестерді есте сақтаған жөн. Мәтінді жылдам және түсініп оқу жанрына байланысты екенін ұмытпау. Әрбір сөзді басынан бастап қайталап оқудың тиімсіз екенін ескеру. Тақырыпты оқып, ол туралы осыған дейін білетін ақпаратта туралы ойлану. Алдымен мәтінге көз жүгіртіп шығу. Кіріспесімен қорытындысын түгелдей оқып шығу. Академиялық материалдар, барлық кітаптар мен мақалалар жақсы жазылған ба? Олар қаншалықты сенімді? Бұл сұрақтардың жауабын студенттің өзі ғана білуі тиіс. Студент оқыған материалдарының сенімділігіне шүбә келтірмес үшін мынадай жайттары білгені абзал. Студент мәтінді кімнің жазғанын білуі тиіс, және оның авторы осы тақырып бойынша білетін адам болуы тиіс. Материал ескі емес пе? Кейде ескі мәтіндерді оқуға тура келеді. Дегенмен жаңа материалдар сенімдірек болады. Бір жақты пікірді ұстанудан сақтану. Бір жақты пікірлер бұқара ақпарат құралдарында жиі кездеседі. Материалдардың негізгі дерек көзін табуға тырысу. Материалдар өзге авторлардың сілтемелерінен табылса, ол материалдардың дәлелді екеніне сенімді болу үшін осы материалдың дерек көзін тауып қолдану қажет. Академиялық тұрғыдан сенімсіз материалдарға мыналарды жатқызуға болады. Газеттер, тіпті көлемді мақалалар жариялайтын Егеменді Қазақстан газетінде немесе Жас Алаш газеттерінде болады. Журналдар, бұрын соңды Жалын, Парасат және тағы басқа журналдарда сенімсіз материалдар болады. Компаниялар мен кәсіпорындардың веб-сайттары, қоғамдық мекемелер мен қайырымдылық қорларының сайттары, студенттердің эсселері мен жазба жұмыстары. Википедияда сенімсіз материалдарға жатады. Тақырыпқа байланысты өзін-өзі тексеруге арналған мынадай сұрақтар болады. Оқылым әрекеті дегеніміз не? Жазылым әрекеті дегеніміз қандай әрекет? Мектеп қабырғасымен жоғарғы оқу орындарында оқылым әрекетінің айырмашылығы бар ма? Болса, қандай айырмашылықтарды байқадыңыз? Неліктен академиялық бағытта жазылатын жұмыстарда сенімді ақпараттарды қолдануға тура келеді? Академиялық бағытта сенімсіз ақпараттарға қандай материалдарды жатқызуға болады? Осы бүгінгі тақырыпқа байланысты пайдаланылған әдебиеттер тізімінде біздер өздеріміздің ең жақын күнбегін көріп танысып оқып жүрген екі оқулығымыз жатқызуға болады. Бұл Оспановтың академиялық жазылым оқулығы және Динаева мен Сапинаның академиялық сауаттылықтың теориялық және практикалық негіздері оқу құралын
өздеріңіз күнбегін көріп жүрсіздер, соның ішінен осы бүгінгі лекцияны толықтыруларыңызға болады. Басқа да төрт Қазақстан ғалымдарының кітап оқулықтары, әдебиеттері берілген, сол әдебиеттерді мұқият қарап шығуларыңызды сұраймын. Зинуллинаның «Сөз табиғаты» оқулығы, Оразбайының «Тіл әлемі» мақалалары мен зерттеулері, Бүрбаеваның қазақ тілінде дипломатиялық және мемлекеттік құжаттарды рәсімдеу оқу құралында, және Нұрғалиеваның іс қағаздарын жүргізу және техникалық құжатнама оқулығында сіздер бүгінгі сабақтың түгел дәрістерін сол оқулықтардан қарап толықтыруларыңызға болады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.